Менің атым Серікқан. Шинжаң Алтай аймағы Қом қыстағының малшысымын. Біздің қазір қыстық саяхатымыз басталды. Қазір саяхатшыларда молайып қалды. Әрбір жерден, әрбір өлкелерден, әрбір жерлерден келіп үстіп, Қом қыстағына келіп көріп, аралап келіп ойнап күліп жатыр. Әлде келулерін қарсы аламыз саяхатшылардың. Мынау міне қазақтың атжанасы мынау. Біз саяхатшыларды қабылдаймыз. Саяхатшылар бұған кеп отырады. Саяхатшылар отырғанда бұған ақша төлейді. Бізде көңілдіміз. Бізде осындай орай, ақша табуға орай бар бізге. 这个帽子狐狸皮，自己做的吗？自己做的。这里的雪真的很厚，是我们这么长时间以来见过最厚的雪了。然后我们这个地方的人都很淳朴。мен бұрын мына үйлерді бұрынғы үйден ауыстырып, жаңадан ағаш қиып міне үстіп үй салдырып алдым міне. Өзім істедім. Содан міне жүрген мына саяхат қабылдаушымда лаубандар келген. Жылдық кірісім 200 мыңдай бар. Қом қыстағында жол қатынас жоқ, жер шалғай, шөп тассақ та, мына он сәй ана мына кезекте осы атжананы істетеміз. Мына қоғам дамып, жол салынып, міне атжанамен енді қазір саяхатқа ойысып. Менің 3 балам бар. Үлкені Дұлнұр, қыстақта екінші балам Таңнұр. Қазір Димасқа кеп кәсіп теріп. Енді 3-ші балам Жалғас. Әзір оқуда, ауданда оқиды. Енді ол келген кезде және де бір басқа қосып